Жолақсы қымбаттады, жаңа тариф ақтөбеліктерді шошыта қоймады. Ақтөбелік шаруаларға жұмысшыларының жалақысын уақытылы төлеу үшін несие беріледі. Бүгін көмек пилоттық жобасы аясында үш жақты меморандумға қол қойылды. Жұмыс көп, жасайтын адам жоқ. Бос жұмыс орындары жәрмеңкесіне шақырылған жұмыссыздар 80 мың теңге жалақыны місе тұтпайды. Армысыздар, эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Айман Болатқызы. Бүгіннен бастап қалада жолақсы 25 теңгеге қымбатта. Таңнан бері жолаушылар автобустарда билетке 80 теңге төлеп жатыр. Ақтөбеліктер енді қалада қоғамдық көлік қызметі жақсарады деген сенімде. Автобустардың саны артып, электрондық билетке көшуіміз керек. Жолаушы тасымалдаушыларға осындай талаптармен ғана жолақыны көтеруге рұқсат берілген. Қалада жолақ сығым батайтыны жазда белгілі болды. Сондықтан бұлар ақтөбеліктер бүгін ғана енгізілген жаңа тарифке еш таңданып жатқан жоқ. Сабырлықпен қабылдады. Проездің қымбаттағанына көзқарасымыз жақсы, тек жаңағы автобустың маршруттың несін бәрін дұрыстаса екен дейміз. Ішіндегі жағдайын, сосын жаңағы автобустарды көбейтсе екен, соны сөйтіп ойлаймыз енді. Енді қайтеміз енді. Төлейміз. Отрицательно. Живя в Казахстане, имея нефть, газ и почему-то повышение. Жолақсының қымбаттағаны дұрыс болмады. Бүгін баламнан естігім, жолаушы тасымал қызметінің сапасында еш ілгері жылжу жоқ. Не үшін артық ақша төлеуіміз керек? Бірақ автопарк және қалалық жолаушылар автокөлік кәсіпорнына қалалық әкімдік жолақсын қымбаттатпас бұрын қызмет көрсету сапасын арттырсын деген талап қойған еді. Әзірге тек тариф қана жаңа. Некоторые возмущаются, конечно, пассажиры, пенсионеры. Барлығы бұрынғысынша күндегі кестеге сай жұмыс жасап жатырмыз. Жолаушылар арасында зейнеткерлер ғана жолақы қымбаттады дегенге наразылықтарын білдіріп жатыр. Жалпы жағдай тұрақты. Зейнеткерлер бірінші екінші топтағы мүгедектер Чернобыль апатын залалсыздандыруға қатысқан тұлғалар үшін жолақысы 60 теңге. Ал Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тыл еңбеккерлері 18 жасқа дейінгі мүгедек балалар мен зағип жандар автобустарда тегін жүре алады. 14 жасқа дейінгі балалар 40 теңге төлейді. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Өңіріміздегі әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация Цесна банк акционерлік қоғамы мен Степное жауапкершілік шектеулі серіктестігінің арасында бүгін үш жақты ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Шаруа қожалығы енді жұмысшыларының жалақысын банктен ала алады. Бір жылға несие береді. Аймақта көмек еңбекақы жобасы жүзеге асырыла бастады. Өңіріміздегі агроөнеркәсіптік кешен саласында көмек еңбекақы жобасы жүзеге асырыла бастады. Шаруа қожалықтарына көмек ретінде құрылған пилоттық жобаға алғаш болып Степное жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қатысады. Бүгін әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы Цесна банк акционерлік қоғамы мен қожалық арасында үш жақты ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Алдағы бір жылда кәсіпкер Аманғос Төлеуов жұмысшыларының жалақысын банктен алып отырады. Оның сөзінше банктер ауылдарға бармайды, кейде өнімі өтпей жұмысшыларының еңбек ақысын өте алмайтын күндер болады. Бұл жоба шаруалар үшін үлкен көмек. Біз ай сайын айлық бере алмаймыз. Қандай үлкен жақсы шаруашылық біздің Степной. Соның өзінде оның неше түрлі себептері бар. Бірінші себеп, кей жылдары біздің астығымыз бар, бидайымыз бар, соны сата алмаймыз уақытында. Екінші, етіміз бар өзі өсірген, оны да уақытында сата алмаймыз. Содан кешігіп қалады. Мен өзім ойлайтын, біздің үкімет неге көмектеспейді бізге сондай жағдайға деп. Жоба мақсаты мал шаруашылығымен айналысатын шаруалардың дәрежесін арттырып жағдай жасау. Ал шаруа қожалықтарының жұмысшыларын тек уақытылы айлық беріп қана ұстай алады. Аманғос Төлеуовке қаржы 6% несие ретінде беріледі. Ал банктен алған ақшаны кәсіпкер келесі жылдың соңында өтейді. Жалақыны банк әр жұмысшысының жеке есепшотына салып отырады. Көмек болсын деп мына мал шаруашылығы саласына ең бірінші мына меморандумды қол қойғымыз келіп отыр. Бұл жерде механизм былай болайын тұр. СПК Ақтөбе гарант болады. Сосын Цесна банк өздері кредит береді, және шаруашылықтарға. То есть жаңағы бір шаруашылықтың жұмыс істейтін жаңағы мал бағып жүрген адамдар или жаңа ауыл шаруашылығы еңбеккерлері әр айдың бірінде мысалы өзінің жалақысын уақытылы алады.
Көмек жалақы жобасы, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Бұл пилотты жобаға қатысушы ретінде аймақтың солтүстік және оңтүстік аумақтарынан екі шаруа қожалығы алынған. Жоба 2019-2021 жылдарға арналған. Алдағы 3 жылда облыста 500 шаруа қожалығын қамту жоспары бар. Мамандардың сөзінше 16 мың адамға пайдасы тиеді. Қазір облыста 5 мың шаруа қожалығы бар. Асел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Шахарда бүгін бос жұмыс орындары жәрменкесі өтті. Қалалық жұмыспен қамту орталығына 11 мекеме жұмысшылар іздеп келді. Дегенмен 100 мың теңгеге дейін жалақысы бар жұмысты қабылдамайтындары көп. 11 мекеме ақтөбеліктерге 86 бос жұмыс орнын ұсынды. Медицина, құрылыс және қызмет көрсету салаларына адам керек. Жұмыс ұсынушылардың дені қаладағы басқарушы компаниялар. Алайда бүгінгі бос жұмыс орындар жәрменкесіне түске дейін келгендер аз. Мамандардың сөзінше ақтөбеліктер жұмыс істеуге құлықсыз. 70-80 мың теңгенің жұмысын қанағат тұтпайтындар жетерлік. Айлықтар енді де әртүрлі айтуға болады. Аспашы 70 мың, 80 мыңдікі бар, жүргізуші 80 мың, 100 мыңға дейін айлықтарын көрсетіп отыр. Енді бізде Түркеу арнайы, Түркеуде тұрған жұмыссыздарды осы жәрмеңкеге қатыстырып, жұмысқа орналасуға сондай мақсатпен. Жұмыс көп болғанымен істейтін адам жоқ. Мекеме өкілдерінің сөзінше аты жөндерін жаздырып кеткенмен кейін ойланып қалатындар жетіп артылады. Ал қалалық жұмыспен қамту орталығының мамандары бүгінгі жәрменкеге жұмыссыз ретінде тіркелгендерді шақырған. Түрлі шаруалар атқарып, өзін өзі қамтып жүргендер де бар. Алайда оларда айлық аз деп шалқаяды. Қазір орталықта электронды еңбек биржасы жұмыс істейді. Екі қолға бір күрек іздегендер түйіндемелерін үйлерінен шықпай-ақ тіркеп қойса болады. Келген мекемеде егер де оларына электрондық еңбек биржасында тіркелмеген болса, қазір осы жерде орталықтың мамандары электрондық цифрлық қолтаңба арқылы оларды тіркеліп жатыр. Өйткені бізде биылдан бастап электрондық еңбек биржасы енгізілді. Бұл жерде жұмыс беруші мен жұмыс іздеушінің арасындағы жақындастық, қарым-қатынас. Ол үйден отырып, жұмыс беруші өзінің мекемеден отырып, өздеріне жұмысшыларды табуға мүмкіндіктері бар. Қалалық жұмыспен қамту орталығында қазір 1600 ақтөбелік тіркеуде тұр. Бүгінге дейін 15 бос жұмыс орындар жәрменкесі өткен, 1900 ақтөбелік жұмысқа орналасқан. Ал электронды еңбек биржасында 1488 бос жұмыс орны мен 1900-ден көп түйіндеме тіркелген. Қаладағы мекемелерді де еңбек биржасы порталына тіркеу жұмыстары жүріп жатыр. Жыл басынан бері 300-ден астам мекеме тіркеліп үлгерген. Асел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Ұлттық ұлан қысқы киім үлгісіне көшті. 66-55 әскери бөлім алаңында салтанатты шара өтті. Алдымен ішкі істер қатарына жаңадан қабылданған 15 жас маман ант қабылдады. Олардың бәрі жол патрульдік полиция сапын толықтырады. Сапқа тұрған тәртіп сақшыларының сыртқы түрі, иық белгілерінің дұрыс қадалуы, қызметтік куәліктері, жетондары мен аяқ киімдері тексерілді. Ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Андрей Хайрулин қызметкерлердің барлығына талапқа сай киініп, тұла бойларын жинақы ұстауға тапсырма берді. Полиция жыл сайын 2 мәрте көктемде және күзде сапта қаралады. Жазғы және қысқы киім үлгісіне көшу барысында қызметкерлердің сыртқы сипаты мұқият тексеріледі. Ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйымы әскери комитетінің келесі отырысы 2019 жылдың бірінші жарты жылдығында Қырғызстанда өтеді. Бұл туралы Қазақстан қорғаныс министрлігінің баспасөз қызмет хабарлайды. Әскери комитеттің 13-ші отырысы бүгін Алматыда өтті. Онда 2020 жылға дейінгі әскери әріптестікті дамытудың негізгі бағыттарын жүзеге асыру жөніндегі жоспарды орындау барысы айтылды. Тараптар ұжымдық қауіпсіздікті нығайтуға қатысты бірқатар келісімдер жасады. Ел және шетелдегі өзгеде ақпараттар легі келесі топтамада. Ақшта Дональд Трамптың қарсыластарына әлі бомба жолдап жатыр. 9-шы сәлемдемені актер Роберт Де Нироның Нью-Йорктағы мейрамханасына жеткізген. Ішіндегісі жарылғыш затқа ұқсас күдікті ораманы полиция алып кетті. Актер да Трампты сынайтындардың бірі. Бұған дейін бомба салынған сәлемдемелерді бұрынғы вице-президент Джо Байденнің, экс-президент Барак Обаманың, Трамптың сайлауда қарсыласы болған Хиллари Клинтонның, орталық барлау басқармасының бұрынғы басшысы Джон Бреннанның үйлеріне жеткізбестен құпия қызмет ұстап алған болатын. Сәлемдемелерді кімнің қандай мақсатпен жібергені белгісіз. Нью-Йорк мэрі бұл лаңкестік деп мәлімдеді.
Еуропарламент журналист Джамаль Хашкаджидың өліміне байланысты Сауд Арабиясына қару жеткізуге эмбарго енгізуге шақырды. Парламент мүшелері журналистің өлімін айыптады. Халықаралық тергеу жүргізуді талап ететін қарар қабылдады. Еуродепутаттар Еуропа одағынан Сауд Арабиясына қару-жарақ экспорттауды тоқтату қажет деп есептейді. Хашкаджи 2-ші қазан күні жоғалып кеткен. 7-ші қазан күні Түркия президентінің кеңесшісі Ясин Актай оны Стамбулдағы Сауд Арабиясының бас консулдығының ғимаратында өлтіріп тастау мүмкін деп мәлімдеді. 20-ші қазанда Сауд Арабиясының бас прокуроры Сауд Әл-Муаджиб Джамаль Хашкаджиді консулдық аумағындағы кикілжін кезінде өлтіріп тастағаны мойындады. Алайда Анкара бұл кездейсоқтық емес, алдын ала жоспарланған қылмыс деп мәлімдеді. Иорданияда су тасқыны табиғат апатынан кем дегенде 18 адам қаза тапты. Көбі бала. Сел ағына экскурсияға шыққан балалар автобусын ағызып кеткен. Көлікте 37 оқушы мен 7 мұғалім болған. Нөсер жауынан кейін пайда болған тасқын кезінде автобус көпірдің үстінде тұрған. Құрбандардың арасында теңіз жағалауында демалып жатқан адамдар да бар. Қазір апат орнында іздеу-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Израильдік тікұшақтар көмекке келген. 30 адам құтқарылды. Иорданияның премьер-министрі Омар Раза оқиға орнында жүр. Ресейдің Краснодар өлкесінде нөсер жауынға байланысты төтенше жағдай енгізілді. Қазанның 25-іне қараған түні басталған жауын әлі тоқтаған жоқ. Екі адам қаза тауып, үш адам зардап шекті. Бір адам іс-түссіз жоғалып кетті. Циклонның әсерінен 1,5 тәулікте 2 айлық мөлшердегі жауын шашын түскен. Суға кеткен аймақтардан 400-ге жуық адам көшірілді. Табиғат құбылысынан Сочи мен Туапсе қалалары ең көп зардап шеккен. Сочиде теміржолды су шайып кетіп, 15 пойыздың қозғалысы тоқтатылды. Су тасқыны көлік жүретін көпірде қиратып кетті. Екі қаланың арасындағы көлік қозғалысы тоқтап қалды. Жедел штаб құрылып, апат бригадалары жұмылдырылды. Болжам бойынша нөсер жауын әлі бірнеше тәулікке жалғасады. Малайзияда ірі жемқорлық жанжалы. Елдің бұрынғы премьер-министрі Наджиб Разак пен бұрынғы қаржы министрі сотта жауап берді. Саясаткерлер 1,5 миллиард доллар мемлекет қаражатын жымқырды деп айыпталып жатыр. Оларға қызметтік өкілетін теріс пайдаланды дегенде айып тағылған. Бұған дейін экс-премьерге 32 айып тағылды. Оның ішінде ақша жылыстату, ірі көлемде ақша жымқыру баптары бар. Малайзияның бұрынғы үкімет басшысы 20 жылға дейін сотталуы мүмкін. Банк РБК-ның бұрынғы атқарушы директоры Асылбек Игелман тұтқынға алынды. Ол заңсыз ақша жымқыр деген айыппен қамалған. Бұл туралы бас прокуратура хабарлайды. Күдік бойынша Игелман банктің директорлар кеңесінің төрағасы болған Жомарт Ертаевпен келісіп, заңсыз жолмен 850 миллион теңге несие алған. Ол қаражатты 2013 жылы 15 мың теңгелік депозит шотын кепілге қойып алған. Ұрланған ақша топ-менеджерлер мен банк қызметкерлеріне бонус ретінде бөлінген. Игелман өзіне тиген 288 миллион теңгеге Алматыда үй салған. Қазір ол үйде тұтқында. Бұған дейін банктың 4 топ менеджері тұтқынға алынған. Олар Данияр Туғанбай, Данияр Едігенов, Руслан Батырбаев және Бақыт Ибрагим. Бәрі кінәлерін мойындап, шығынды өтеуге келіскен. Теңіз кенішіндегі асханада жұмысшылардың ұшынуына сальмон аллез себеп болған. Таңғы асқа жұмыртқа қосылған, қуырылған нан берілген. Ал одан қалған 30 адамға арналған үлесті түскі аста берген. Тамақ тоңазытқышта сақталмаған. Атырау облысы қоғамдық денсаулық қорғау басқармасының мәліметі бойынша кен орнындағы асханаға қызмет көрсететін серіктестік санитар-эпидемиологтардан рұқсат алмаған. Бұл заң бұзушылық бойынша қазір полиция айналысып жатыр. Эпидемиологтар теңіздегі асханалардың бәрін тексеріп шығуға кәсіпкерлік кодекс мүмкіндік бермейді. Естеріңізге сала кетейік, 17-ші қазан күні теңіз кенішіндегі асханада 28 жұмысшы уланып қалды. Қазір олардың бәрі жұмыстарына шыққан. Алматыда балабақша меңгерушісінен ашық түрдегі туберкулез анықталды. Бақшада меңгерушімен байланыста болған 142 бала мен 21 қызметкер медициналық тексеруден өтеді. Ал мекеменің ішіне дезинфекция жасалады. Балабақша карантинге жабылмайды. Санитар-эпидемиологтар науқас әйелдің ауруды қайдан жұқтырғанын анықтап, инфекцияның таралуын тоқтату үшін тексеру жүргізіп жатыр. Ал сырқат әйел емделуді бастаған. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Тұрғындар профессорларға қаралды. Бүгін отбасы медицинасы орталығында ашық есік күні өтті. Ақтөбеде техникалық білім беру мәселесі талқыланды. Қазақстан мен Ресей ғалымдары өзара тәжірибе алмасты.
Бұл екі жарылған жаңғақ. Олардың айырмашылығы белгілі, бірақ байқалмайды. Таңдау жасай отырып, біз көбінесе жағдайға ерік береміз. Оптикалуда кездейсоқ таңдау сіздің көз көруіңіздің ақысына тең болуы мүмкін. Дива оптика салонында кездейсоқтыққа орын жоқ. Тек қана дәлме-дәл есеп және әрдайым жоғарғы сапада мінсіз баға. Сенің балалық шағың бақытты ма? Сен шеше алмайтын қиындықтар болып тұрады ма? Қиындықтарыңмен бөлісетін жақындарың бар ма? Ендеше қоңырау шал 909-000. Тыңдаймыз, түсіндіреміз, көмектесеміз. Тәулік бойы құпиялық сақталады. Балалар мен жасөспірімдерді қолдау қызметі 909-000. Әрқашан көмекке дайынбыз. Біз сенімен біргеміз. Отбасы медицинасы орталығында бүгін ашық есік күні өтті. Келушілерді дәрігер профессорлар қабылдады. Олар қаладағы аурухана, емханалардан Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінен келген. Онкодесант акциясының мақсаты қатерлі ісік ауруларының алдын алу. Отбасы медицинасы орталығында бүгін кісі қарасы көп, қандай да бір сырқаты мазалап жүрген тұрғын ашық есік күні өтетін біліп келген. Орталық басшылығы бір кабинетте онколог-маммолог, отоларинголог, окулист, невропатолог, терапевт, хирург, кардиолог дәрігерлерді жинаған. Таңертеңнен бері біз жетсе кардиолог маман ретінде жеті науқас қарадық. Олардың ішінде жүрек ишемия ауруы, тұрақты стенокардиямен болды, және артериалдық гипертензиямен. Кейбір науқастар өздерінің ауруларында дәрілерді дұрыс қабылдамай жүр екен. Бұл дәрігерлер қаладағы емхана ауруханалардан Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінен жиналған білікті мамандар. Дертіне дауа іздеп жүрген ақтөбеліктерден ақыл кеңестерін аямады. Ашық есік күні онкодесант акциясы шеңберінде өтті. Ал онкодесант акциясының мақсаты қатерлі ісік ауруларының алдын алу, тиімді ем қолдану үшін диагноздарды ерте анықтау. Бүгін науқастардың көбісі келді, ауыл жергілікті тұрғындар келіп жатыр, ауыл тұрғындар келіп жатыр. Барлығы сұрақтары алдын алу мақсатында онкологиялық ауруларды қалай емдейді, немесе онкологиялық аурулардың қандай алдын алуға болатын сұрақтарды қойып, және де өздері қаралып жатыр. Соның ішінде үшеуі химиотерапия емін алып жатырған науқас бақылауда. Қалған науқастардың барлығында фибраденома қойылды. Ол деген сүт безінің мастопатиясы. Оны хирургқа қаралуға жіберді. Сүт бала емізіп жүрген адамдар келіп жатыр. Қабылдау барысында кейбірі толық медициналық тексеруден өтуге бағытталды. Созылмалы ауру анықталған науқастар диспансерлік есепке алынады. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Техникалық және кәсіптік білім беру мекемелері жастарды жаңашылдығымен қызықтыра білуі тиіс. Бүгін Ақтөбе телекоммуникация және жаңа технологиялар колледжінде халықаралық ғылыми әдістемелік конференция басталды. Шарада кәсіптік және техникалық білім беру саласындағы іс-тәжірибелер талқыланды. Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технологиялар колледжі өңірдегі техникалық және кәсіптік білім беретін ең байырғы оқу орындарының бірі. Мұнда 15 мамандық бойынша 2000-ға жоқ жас білім алады. Жастар болашақта өндіріс саласында еңбек ете алады. Қоғамға қажетті мамандарды тәрбиелеп шығаратын білім ордасының ашылғанына биыл 85 жыл. Мерейтой қарсаңда колледж техникалық және кәсіптік білім беру мекемелеріндегі жаңашылдық даму келешегі тақырыбында халықаралық конференция ұйымдастырды. Оған еліміздің барлық қалалары мен Ресей Федерациясының құрамындағы Қалмық, Удмурт, автономиялық республикаларынан білім беру ұйымдарының үздіктері шақырылған. Бірінші, біздер барлық сырттан келген қонақтардың барлығына колледждің базасымен таныстырдық, жаңа тәжірибелік орталықпен таныстырдық. Бұл жерде былтырғы жылы үлкен орталық ашылған, барлық арнайы мамандарға үлкен жаңағы
қомақты ақшаға сол орталықты таныстырдық. Және бізге түске дейін осы конференция жүрет, түстен кейін қонақтарымыз на әлеуметтік серіктестерге барады. Өйткені біздер на соңғы жылдары дуалды оқыту жүйесін өзіміздің оқу процесіне қолданамыз. Сол бойынша әлеуметтік серіктестерге мекемелерді аралайды. Конференцияда кәсіптік және техникалық білім беруде жоғары білікті мамандар даярлаудағы дуалды модульді оқыту жүйесінің рөлі тақырыптары талқыланды. 30-ға жуық ғылыми жұмыс тыңдалды. Орал, Қарағанды, Астана, Қостанай, Қызылорда, Атырау қалаларынан келген оқытушылар дуалды оқыту әдістері туралы баяндама оқыды. Жергілікті әріптестермен тақырыпты өрбітті. Біздер Атырау қаласынан осы конференцияға баяндамашы ретінде қатысқалы отырмыз. Мен өзім жекеменшік саласындағы колледждердің атынан келіп отырмын. Біздің Атырау қаласында негізгі Атырау облыстық білім беру басқармасының 292-ші бұйрығымен дуалды оқыту жүйесі 5 колледжге берілген болатын. Атырау қаласының барлық колледждері техникалық бағыттағы дуалды оқыту жүйесін алса, біздер гуманитарлық бағыттағы дуалды оқыту жүйесін алып отыр. Мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандығының, мектепке дейінгі ұйымдардың тәрбиешісі мамандығы бойынша дуалдық оқыту жүйесі енгізілген. Конференцияға сондай-ақ Ақтөбе политехникалық колледжінің оқытушылары қатысты. Ұстаздар бірнеше тыңғылықты жоба дайындап әкелген. Қатысушылар секцияларға бөлініп, жұмыстарын қорғады. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Биыл Нұр Отан партиясының қалалық филиалына азаматтардан 1302 арыз шағым түскен. Тең жартысы оң шешімін тапты. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында партия қаланың 11 мектебінде IT сыныптар ашты. 350-ге жуық бала робототехника бойынша сабақтар алып жүр. Қала әкімі Ілияс Испановтан бастап орынбасарлары, қалалық мемлекеттік мекеме басшылары, мәслихат депутаттары, заңгерлер 100-ден аса жеке қабылдаулар жүргізген. Бүгін Нұр Отан партиясы қалалық филиалының кезекті есеп беру сайлау конференциясы өтті. Арыз шағымды айтып отырсақ, бұлардың көпшілігі жұмысқа тұру мәселесі, біріншісі. Екіншісі, өздерінің әрқайсының өздерінің тұрмыс жағдайларына байланысты көмек әрекеттер сұрау. Соңғы жағынан, осы соңғы жағына келгенде, балалардың өздерінің кезекке тұру жағымен сұрау атқан сұрақтар ол шешіліп атыр уақытында. Сондықтан көбінесе жұмыс жағдайы, сондықтан жаңағыны әлеуметтік көмек көбіне қариялар тарапынан келеді. Болмаса көп балалар жағынан өздері жолыққан жағдайда оларға әр уақытта көмек көрсетіп отырады. Бүгін Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармонияда «Жан серігім домбыра» дәстүрлі әнші жыршылардың республикалық байқауы өтті. Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Маңғыстау, Жамбыл мен Қызылорда облыстарының өнерпаздары бақ сынады. Біз қазір заманымыз қоғамымыз жақсы, Аллаға шүкір, кешегі өткен жырауларымыз секілді қолымызға домбыра болмай, жырымызды айта алмай жатқан жоқпыз. Ата-бабаларымыздың асқақтатқан рухымызды көтерген өнерін біз көрсете алмай тығып отырған жоқпыз. Қазіргі кезде барлық мүмкіншілік болғандықтан біздің мінекей республика көлемінде Алматы мемлекеттік Құрманғазатындағы консерваторияда, одан былай Астана қаласында, өзіміздің астанамызда қазақ ұлттық өнер университеті шабытта мінекей жыраулық өнердің ашылуы, осындай жастарымызға дәріс тәрбие беріліп жатқан үлкен лағатты ұстаздарымыздың осы бүгін мен ертеңіне алаңдаушылығынан пайда болып жатқан нәрселер. Өңірімізде алғаш рет өткізіліп отырған республикалық байқауға 11 жыршы қатысты. Дәстүрлі ән өнерін насихаттайтын шарада әр қатысушыға өз өнерін көрсетуге 15-20 минут уақыт берілді. Ән, терме, жырлар қайталанбауы тиіс. Өнерпаздарға танымал жыршы, әншілер баға береді. Жүлде қоры 1,5 миллион теңге. Облыстық әкімдік қолдау білдірген. Былтыр Ақтөбеде аймақтық жыршылар байқауы өткен болатын. 29 қазан қамқоршылар күні қалалық оқушылар сарайында осыған орай мейірімді жүрек мерекелік концерт өтті. Шараға 70-ден астам қамқоршы атана және қорғаншылықтағы балалар қатысты. Барлық балаларға қазірде үкімет тарапынан жәрдемақы тағайындалып отыр. Және де барлық балаларға осы 443 баламызға демеушілер тағайындап, Қазақстанның құрылыс жинақ банкісінен есепшоттар ашылып, әр ай сайын мектеп және де демеуші тарапынан осы есепшоттар толтырылып отыр. Осы балаларымыз кәмелет жасқа толғаннан кейін оқуға орналастырылуы үшін
жоғары оқу орындарына орналастырылу үшін, жұмысқа орналастырылу үшін, тұрғын үймен қамтамасыз етілу үшін жағдай жасалып отыр. Жиналғандарға қалалық оқушылар сарайының өнерпаз балалары ән мен беден шашу шашты. Домбыра үйірмесіне қатысатын балалар күй тартысты. Мерекелік кеш барысында әртүрлі ойындар ойнатылды. Көрермендер флешмобқа қатысты. Бүгін көршілер Ресейдің Орынбор облысы қол өнершілерінің орамал сыйлы атты көрмесі ашылды. Көрмеге Орынбор түбітінен тоқылған 200-ге жоқ орамал қолғаптар және жейделер қойылды. Сонымен қатар көрме барысында ресейлік қол өнерші Ғалия Абсалямова қатысушыларға шеберлік класын өткізді. Ақтөбеліктер мен қала қонақтары көрмені облыстық қол өнер мұражайында 2 күн бойы тамашалай алады. Көптеген Орынбор жерінің мастері қолөнер мастерлерінің бүгінгі жұмыстары осы мына выставкаға әкелініп отыр көрмеге. Мен ойлаймын, енді ақтөбеліктер үлкен баға береді деген сезімдемін. Дегенмен бұл выставканы осындай үлкен түрде біз бірінші рет 200-ден астам жұмысты әкеліп отырмыз. Бүгін Ақтөбеде облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ардагері Толдық Байетовті еске алуға арналған футболдан турнир басталды. Сайысқа 10 команда қатысып жатыр. Олар өрт сөндіру бөлімінің жедел құтқару төтенше жағдайлар қызметінің қызметкерлерінен құралған командалар. Жалпы өтіп жатқан турнирге 10 футбол командасы қатысып жатыр. Соның ішінде 2 облыстан келіп отыр. Маңғыстау облысынан және Батыс Қазақстан облысынан. Жалпы осы өтіп жатқан іс-шараға 100 спортшы қатысып жатыр. Әне бұл өтіп жатқан себебі мына біздің өртке қарсы қызмет органдарының ардагері Байет Толдықтың істеген іс-шаралары өте үлкен зор. Біздің өртке қарсы қызметтің дамуына қосқан үлесі сол іс-шаралардың бәрін дәріптеу мақсатында өткізіп жатыр. Ардагер Толдық Байетов ұзақ жылдар облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру бөлімінде қызмет еткен. Жұмыста абыроймен атқарып, үздік қызмет үшін құрмет грамоталарымен марапатталған. Биыл алғаш рет ұйымдастырылып отырған турнирге қатысуға құтқару қызметінен ұсыныс көбірек түскен. Ойыншылардың жас айырмашылығына шектеу жоқ. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен арнайы дипломдар табысталады. Хотите заказать очки? Экономьте время и деньги. Салон-магазин «Эксперт Оптика» предлагает весь спектр товаров и услуг. Врач-офтальмолог-контактолог проводит диагностику и лечение заболеваний глаз на современном цифровом оборудовании. Подбор контактных линз. Возможен прием по записи. В торговом зале широкий выбор оправ для взрослых и детей. Минимальные цены и сроки. Комфортно глазам, удобно вам. «Эксперт Оптика». 11-й микрорайон. Напротив православного храма. Телефон 23 28 39. Диван диваныш салоны Мияс мебельден қонақ және жатын бөлмелеріне арналған жиһаздар ұсынады. Мінсіз сапа мен итальяндық сән. Дайындау кезінде бағалы ағаш түрлері мен массивтері пайдаланылады. Сонымен қатар ыңғайлы, классикалық жұмсақ жиһаз. Ресей мен Белоруссияның нағыз ағаш фабрикаларынан үстел мен орындықтардың ассортименті, түрлі сән үлгілері, көз тартарлық түстері мен 50%-ға дейінгі жеңілдік көптеген сатып алушыларды қуантары анық. Диван диваныш салоны Султан Сауда. Самые доступные цены в городе. Элитный район Батс 2. Рядом школа-садик. Внимание! Грандиозная мега-акция, предложение которое редко услышите от застройщиков. Квадратный метр жилья по доступной цене. Квартиры комфорт-класса площадью от 40 до 135 квадратных метров. Застекленными лоджиями, газовыми плитами, приборами учета только для пайщиков ООО «ЖСК Жилище». Успей купить, чтобы лучше жить. Улица Марата Спанова, 67, офис 36. Телефон 51-34-35. Табиғаттағы керемет мереке. Зимний сад мейрамханасында әрдайым тамаша ауарайы және керемет тәбет. Шығыс және Европа асиының тағамдары. Бизнес-ланч сағат 12-ден 14:00-ге дейін. Ал сағат кешкі 9-да би кеші басталады. Мөлдір бұлақ пен көлеңкелі саяжол ортасындағы тартымды демалыс. Бізде әр қашан жаз. Зимний сад мейрамханасы. Кіру есігі Ретро парк пен Локомотив кинотеатр арқылы.
Астанада конькимен жүгіруден Қазақстан біріншілігінің чемпиондары анықталды деп хабарлайды Қазақпарат. Әйелдер арасында Екатерина Айдоваға жетер ешкім болған жоқ. Ел чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері жарыс қорытындысы бойынша ұлттық құрамаға сондай-ақ жасөспірімдер командасына қабылданады. Қазақстан чемпионатынан соң әлем кубогы кезеңдеріне қатысатын спортшылар іріктеледі. Еске сала кетейік, ұлттық құрама спортшылары 14-18 қараша аралығында Жапонияда өтетін әлем кубогы кезеңіне қатысады. Спорт жаңалықтары алдағы топтамада.